Тайға таңба басқандай деген қазағымның нақыл сөзі ен салып еншілеп алған малына арналса керек. Кешегі кеңес дәуірінде отар-отар қойымыз болып, солардың құлағына сырға салғанын, сол сырғадағы сандар арқылы мал санағын жүргізетінін де көрдік. Салалы саусағына сақина салып, алқа тағып, құлағына жарасымды сырғасын іліп, бұрымына шолпысын сылдыратып, бүрмелі етек көйлек пен үкілі бөрік оқалы қамзол киген қыз жібектің кинодағы көркі қандай керемет. Ал бүгінше қазаншының еркі бар, қайдан құлақ шығарса дегенде құлақ өзімдікі деп 3-4 жерден тесіп, арбаның дөңгелегіндей шынжырдың сан түрін салақтатып жүрген бойжеткен қыздарымыз ойына келгенін істейді дегенде таңғалатын өзіміз бұл күнде сол ойына не келсе соны істеп жүрген қыздарымызды көрген көзіміз ұялатын халге келдік. Бармыз, баймыз деп байлардың әйелдері мойнына неше қабат алтын шынжыр тағып жүрсе, қыздарымыздың ерсі қылықтарынан көңілі қалып жүр. Анда-санда базарда мата сататын сүйекті келінеме соғып тұратыным бар. Бірде өзінде жоқ екен. Күтуіме тура келді. Сан адам келіп кетіп жатқан хан базар ғой. Көбісі әйел адамдар, қыздар. Құдалыққа баратын тойшыл қауым бірі келіп, бірі кетіп жатыр. Төрдегі жалғыз орнықты жалпиып мен отырмын. Дүние кешіп, мата алып, көйлек тіктіріп көрмеген әйелмін. Ол маталардың аттары да бағасы да маған беймәлім. Келгендер қайдан білсін? Әйел адам болған соң менен сұрайды. Мен екі қолымды жайып білмеймін деймін. Арада 15-20 минут өткенде бір тұтам мини юбка мен кіндігінен жоғары иығында жалғыз кендір жіптің жіңішкелігіндей ілген бауы бар, жасы 18-19 шамасындағы бір қыз кірді. Жабық дүкендегі маталарды аралап жүріп мен жаныма келгенде байқағаным, сол қолының білегінде салынған иықтан төмен аралықтағы қап-қара сурет. Өрмекші ме, жылан ба, шаян ба, анықтап қарауға ыңғайсызданып төмен қарап отыра бердім. Сатушы келін кешігіп жатыр. Ол қыз шығып кетті. Әлгі 1-3 күннен соң тозаққа да үйренесің дегендей киімдерге де, сырғаларға да көз үйреніп келе жатқанымен қазақтың үлбіреген қызына әлгідей сурет салу өте ыңғайсыз. Өмірі ойдан босамай ауырып жүретін басыма жаңа бір ойды қосып алып отырғанымда әлгі қыз қайтып келді. Қарап отыра алмай төтелей сұраққа көштім. Қызым, айып етпеңіз, қазақсыз ба? Иә, қазақпын. Әке-шешең бар ма? Бар. Студентпісің? Әлде? Студентпін. Түрмеге отырып көрдің бе? Немене? Мен білерде ана қолыңдағы таңбаны түрменшіктер салатын. Ой, апай, мынау ма? Ол жымиып күліп алды да түк болмағандай. Мен университетте сабақ беремін. Кеше бір жарыс болған. 2 команда болып жарысқанбыз. Соның қорытындысы шыққанша өшіруге болмайды. Ол өшірілетін сурет пе? Иә, гуашьпен салынған өшіріп тастауға болады деп ақталып жатыр. Жаңа студентпін, енді мұғалімін дейсің. Қайсысына сенуге болады? Екеуіне де. Өйткені практикада жүрмін. Әлі диплом алғаным жоқ. Жөн, жауап бергенге рахмет айналайын. Тергеуші емеспін. Әйтсе де бәріміз ұл қыз өсіріп отырған анамыз. Оның үстіне қазақ қызының білімді студенттің басына лайық емес. Сурет көрінбейтіндей жеңі бар көйлек кисең де болар еді. Атынан ескертпеді ме? Апай, бұл айып менен. Сырт көзге ерсі көрінер деп ойламаппын деген қыз сыпайы қоштасып шығып кетті. Иә, оқыған, көзі ашық, көкірегі ояу, санасында сәулесі барын көрсетіп қарсы сөзге келмеген арудың арына теу менің жұмысым емес. Дегенмен сол суретті көрген келесі біреу жәндікті бейнелемесіне кім кепіл? Жаман әдетке жанымыз жақын тұратын, еліктегішіміз жасырын емес. Базардағы қанша жан қанша ойда қалды. Білгеніңне қалма деп қолын бір сілтеушілер де болған шығар. Ал мен жақсыдан үйреніп, жаманнан жиренсе деген ойымды ортаға салдым.